Байыңды өзің тәрбиелеп ал. Ата-енесіне деген өкпесін айтқан келіншек. Сәлем достар, сіздермен бірге өмір айнасы каналыма тіркеліп, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар. Бір күйеуінің бабын жасап, тілін тауып, тәрбиелеп алмай ма? Адам шарасыз күйде қалғанда, тығырыққа тірелгенде, өміріндегі сәтсіздікке әйтеуір бір адамды кінәлі еткісі келіп тұратын сияқты. Мен де отбасылық өмірімдегі ұрыс-керіс, айқай-шуға біресе күйеуімнің айыбын ашқан келінімді, біресе ата-енемді, күйеуімді кінәлап келдім. Сөйтсем, олар мені айыптап отыр. Жақсы әйел болып, күйеуіңнің басын төрге сүйремедің деп, бәрін маған ысырып қоя салмақша. Шаршап кеттім, енді күресер шамам жоқ. Кішкентайымнан нағашыларымның қолында тәрбиеленіп, сол үйден ұзатылдым. Әкем бізді тастап, басқа біреуге үйленіп кеткен. Ол кезде 5 жасар қыз едім, еміс-еміс есімде. Кейін мамам мені әжемнің қолына тастап, қалаға жұмыс істеуге кетті. Сөйтіп, екінші мәрте тұрмысқа шықты. Соңымнан ерген інім мен сіңілім бар. Мен ауылда оқыдым. Нағашыларымның жақсы тәрбие беріп, ештеңеден кем қылмай өсірді. Кейін қалаға келіп, колледжге оқуға түстім. Аспаздықты бітірдім. Тамақ жасау, түрлі тәттілерді пісіруге кішкентайымнан әуес едім. Арманым орындалды. Қазір бір мейрамханада жұмыс істеймін. Оқуымның нанын жеп отырмын. Колледжде оқып жүргенде қазіргі күйеуіммен танысқанмын. Машинасымен қалада такси болып жүрген. Пәтеріме дейін шығарып салып, кейін екеуміз жүре бастадық. Танысқанымызға 1 жылдай болғанда, ол мені ауылындағы бір кафеге туған күніне шақырды. Бірге оқыған группалас қызбен барып, сол жерде алдап үйіне апарып, басыма орамал салды. Қазір ата-енем, қайынсіңлім бәріміз бірге тұрамыз. Бір қыз, бір ұлымыз бар. Отбасылық өмірдің 9-шы жылына аяқ бастық. Бірақ бақытсызбын. Күліп жадырап жүргенімнен жылағаным көп. Басында сондай болады, үйреніп кетесің деп, айналамдағы адамдар айтқан соң, солай болу керек екен ғой. Уақыт өте басылар деп шыдап жүре бердім. Күйеуімнің жоғары білімі жоқ. Астанада құрылыста 2 жыл істеп, тапқан ақшасына машина алып алған. Соны ермек қылып, күні-түні көше кезіп жүреді. Таксиға кетіп келем деп азанда шығып кетеді. Содан түннің бір уағында келеді. Бірақ үйге тегізіп жатқан пайдасы жоқ. 2 нан алып кірмейді. Машинама май алдым. Пәлен деген темір алдым, түген жері кетіпті. Соны жөндеттім деген бітпейтін сылтауы бар. Бірақ оның сыныптастарымен ақшаға карта ойнайтынын, тапқанын соған, ішетінің суын мен темекісіне жұмсайтынын жақсы білем. Бір ашуланатыным, әке-шешесі балаларына, мынау жүрісің не деп бір ауыз қарсы сөз айтпайды. Тұрмысқа шыққалы өзім жұмыс істеп, керек жарағымды өзім аламын. Үйге қажетті техника, ұсақ-түйек, жиһазға дейін бөліп төлеу арқылы несиеге алдым. Күйеуім уақыт өте келе еркелігін қойып, есейіп жұмыс істер деуші едім. Әзірге оның ауылы алыс болып тұр. Мама, Дулат қашанғы осылай жүреді? Бір ауыз айтсаңыздаршы деп енеме талай айттым. Бізден кетті, саған жетті. Байыңды өзің тәрбиелеп ал. Оның сыры бізден гөрі саған мәлім деп жолатпайды. Соншалықты мейірімсіз, тас жүрек, баласына жан ашымайтын неткен ана екен. Күйеуімнің табыс таппайтыны, жатып шер жалқаулығына да төзіп келдім ғой. Ара қарайда көне берер медім. Бірақ соңғы жағдай мені иек ойлы етіп қойды. Бірде ол таң ата келді де шешініп жатты. Үстіне көрпе жабуды ұмытып кеткен. Іш киімін теріс киіп алыпты. Таңерте көзімше оң қаратып киіп кеткені анық есімде. Ол қайда барды деген арамой жылт ете қалды. Бірақ кімнен не деп сұрарымды білмеген соң, үндемей жүре бердім.
Арада 2-3 күн өткенде күйеуімнің туысқан інісінің әйелін көшеде кездестіріп қалдым. Жеңге қалайсыз? Өткенде ағай аман-есен жетіп алды ма деп әңгімесін бастады. Жаңағы іш киімін теріс киіп келген күні ол ішіп алып көлігімен қайныңыздың үйіне барыпты. Сөйтіп түн ішінде айқайлап бәрін тұрғызған. Мен машинаны айдай алмаймын, жүр деп қайнымды ертіп шыққан. Сонда келінім көліктің ішінде тағы бір бөтен әйелдің отырғанын көріпті. Қайнаға біреумен жүреді-ау, әлгі қызды құшақтап артқы орындыққа отырып алды деп көрген-білгенін жіпке тізгенде айтып берді. Үйге келген соң күйеуіме айғайлап жылап, қасындағысының кім екенін сұрап едім. Ол өзіме тарпа бас салып, жауаптан тайқып кетті. Осы жағдайдан кейін не істерімді білмей, басым қатып жүрмін. Жұмысқа барамын, келемін, меңіреу адам секілдімін, ешкіммен сөйлесе алмаймын. Кетіп қалайын деп қанша оқталсам да 2 баламды ойлап, райымнан қайтып қалам. Өйткені нағашыларыма енді 2 баламмен сыймаймын. Ал мамамның өз өмірі бар, күйеуі бар, оның үстіне әкесіз өскенінің қандай екенін жақсы білем. Балаларым үшін жүрмін. Ал бұл ойымды күйеуім әлсіздікке балайтындай. Бірдеңе деп қарсы сөз айтсам, ұнамасам кете бер, сені кім ұстап тұр? Кете бер, жолың ашық деп жақтырмайтынын ашық білдірді. Тіпті бір жолы ұрып үйден қуып та жіберді. Лажсыз әжемнің алдына бардым. Қартайған кісіге бұл жағдай оңай тимеді. Дереу телефонмен енеме хабарласып сұрап еді. Келіннің өзінен де бар, жақсы әйел жаман еркекті төрге сүйрейді дегені бар. Біз оған артық әңгіме, жұмыс тапсырмаймыз. Бір күйеуінің бабын жасап, тілін тауып тәрбиелеп алмай ма деп бар кінәні менің мойныма арта салыпты. Сонда оның маған дейінгі тәрбиесіне, жалқаулығына анасы боп, ол неге жауап бермейді? Қой қызым, ақымақ болма. Балаларың өссе әлақ жегіп шығасың. Сәл шыда деп әжем мені күйеуіме жетектетіп қайтарып жіберді. Қайтып келетінің бар, нең бар кетіп деп мырс-мырс күліп үйге әкелді. Одан кешірім күтудің өзі ақымақтық сияқты. Оның өзгермейтінін ішім сезеді. Ұятта болса айтайын, әлгі енем өзің кінәлісің деген соң әйелдің энергияны көтеретін, төсек қатынасын жақсартатын неше түрлі курстар сатып алып, бәрін істеп көрдім. Нәтиже жоқ. Әлде біздің арамыз әлдеқашан суып кеткен бе? Одан селт еткен сезім байқамадым. Әке-шешем бар болып, олар менің сөзімді сөйлеп тұрса, бұл үйде 1 минутта қалмас едім. Жетім көңіл боп, арқа сүйер ешкім болмағасын, бұл мені осылай басынып жүрген секілді. Мұндайда не істеу керек? Ақыл қосылыңыздаршы.